Мақта бар, тұжырымдама жоқ, бар себеп осында. Қазір әлем бойынша 25-27 миллион тонна мақта талшығы өндіріледі. Негізгі өндірушілері Қытай мен Үндістан, олардың әрқайсысына әлемдік көрсеткіштің 1/4 тиесілі. Одан кейін Пәкістан, Бразилия, Өзбекстан, Түркия, Австралия мен Түркменстан деп кете береді. Бірақ көштің басындағы елдер тізімінде Қазақстан жоқ. Бір қызығы, мақта Қазақстанның ауыл шаруашылығы өнімдері арасында экспорт бойынша 2-ші орында. Алайда осы саланы дамыту үшін арнайы тұжырымдама да жоқ. Кезіндегі мақта кластері іске аспат. Билік шаруаларды тұқым репродукциясы, пестицидтер алу сияқты шығындарға субсидия бөліп қолдайды. Дұрыс айтсақ, қағаз жүзінде қолдайтын сияқты. Мемлекеттік органдардың жоспарлау жұмысының қисықтығы деп есептеймін. Ал жалпы менің өзімнің ойым, ол субсидия жүйесін күрделі түрде өзгерту керек. Тек қана бір субсидия ауыл шаруашылығының ішінде бірақ субсидия қалдыру керек, ол өндірілген өнімге беру керек. Оның өзін 4-ке бөлу керек. Бірінші 90-да 15%-ын беру керек, екінші 90-да 15%-ын, үшінші 90-да 15%-ын, қалған 55%-ды жылдың аяғында жаңағы есеп қисаптың бәрін келтіріп, соның нәтижесімен беру керек. Сол кезде мысалы әлгі көктемгі дала жұмыстарды несиелендіру деген соның бәрі керек жоқ болады. Бүгінгі күні Ливерпуль биржасында 2684 доллар әр тоннасы. Біздің теңгеге шаққанда бүгінгі күні 1 миллион 280 мың теңге тоннасы. Бірақ ол мақта талшығы. Мысалы, далада жиналған мақта шикізат ретіндегі, одан 3 тоннадан 1 тонна мақта талшығы шығады. Сонда жаңағы егерде шикізат мақтаға есептесеңіз, 1 миллион 280 мыңды 3-ке бөлу керек. Сонда 333 мың теңгедей болады. Оның ішінде әлі тасымалдау бағасы бар. Одан кейін ол Ливерпуль биржасына жеткенде, мысалы, оны сататын шығындар да бар. Менің естуімше, жаңа мамандардан ең аз дегенде 20% кетеді соған. Жаңағы биржаның өзінде тасымалдау жолдарын санамағанда. Сондықтан ол екі жақты да ойлау керек. Зауыттарда кәсіпкер ғой, мысалы. Мен оларды әрине қорғап отқан жоқпын. Басқа қандай жағдайлары бар. Бірақ бүгінгі күні жалпы жағдай осында. Агросаланың маманы тағы бір түйткілді атады. Мақтаның өнімділігі төмен. Қазір орташа есеппен 1 гектардан 30 центнерден ғана шығады. Шаруалар сапалы тұқым мен жаңа технологиялар пайдаланса, 1 гектардан 50 центнерге дейін өнім алуға болады екен. Демек, әр гектарға кететін шығын көлемі азаяды. Бұл саланы дамыту үшін жеңіл өнеркәсіпті де өркендету керек. Қазір Қазақстанда мақта мата ғана шығарылады. Қазақстандық жейде жүн деген атымен жоқ. Ал мақта матаның өзі боялмаған, өңделмеген, яғни қосымша құн қосылмаған күйінде сатылады. Бізде мақта қайта өндеуі аса орын алған жоқ. 2000 жылдардың басынан бастап қанша зауыт ашылса да Шымкент қаласында Юж текстиль болды, Русско-Казахский центр болды, Меланж болды, басқалар болды. Солар бірақ берілген алдындағы уәделерге толығымен сай болмай шықты. Менің ойымша бір себебі салық саясаты. Қосылған құнға салық, НДС. Демек, мақтаны өндіретін майда шаруашылықтар 10 гектар жер. Олар жаңағы салықты төлемейді. Сондықтан бұл салық толығымен мына қайта өндіру зауыттарының мойнына түседі. Бұл бір себебі деп есептеймін. Екіншіден тағы да басқа жол нелері бар. Мысалы, электрқуаттың бағасы, жалақы бар. Енді көршілес Өзбекстанның шығындарына қарағанда біздің шығын әлдеқайда жоғары. Саланы дамыту үшін мемлекеттің демеуі керек, дейді отандық өндірушілер. Ол үшін тым болмаса жеңіл өнеркәсіп комитетін құрып, нақты тұжырымдама керек. Ал әзірге қазақстандық тұтынушы базарда қаптап тұрған Қытай, қала берді, Өзбекстан, Қырғызстан тауарын алуға мәжбүр.